бабында отырды. Анасына келіп, енесіне келіп айтады дейді, өзі жаңа түскен келін болса керек, баламен сыйыспай қалам бере ма, жаңа баласымен бір нәрсеге түймедей, түйедей қылып, жаңа жастар ғой, келіспей ұрсып қала береді екен, шатасып. Содан атасы мен енесіне қарайды, сондай бір-бірін сыйлайды, құрметтейді. Енесі сондай атасынан қас қабағына қарап отырады, қартайса да. Соны көрген келін енесіне келіп, апажан, біз мына балаңызбен енді болмашы бір нәрсеге, тіпті айтатында нәрсеміз, ұрсып қала береміз. Осы сіз атамды сондай қартайған шақтарыңызда құрметті біріңіздің қабағыңызға қарап отырасыз. Бұл қалай болды өзі дегенде, әлгі кейуананың айтқанын қараңыз. Ай, шырағым, несін сұрайсың? Бізде жас болдық. Жас кезімізде жаңағы атаң мені үйден жаңағы атына мінгізіп, үйдегі анам батасын беріп шығарып салып, атына мінгестіріп алып келетті ғой. Содан үш төбе, үш саясып өтетін келесі ауылда тұратын еді атаң. Содан мені алдына өңгөріп алып келе жатқанда ат бір сүрінді дейді. Сосын атына қарап тұрып жағына, әй жануар, бір деп айтты дейді. Әк жануар өзінше қымсынғандай дір етті дейді. Содан шауып кете барып, екінші сайдан өте бергенде тағы да сүрінді дейді жәгі жануар. Бетіне қарап тұрып, екі деп айтты дейді. Сосын ауылға жетер жетпес, енді әлде де бір төбе бір сай бар, жаяу жүрсе біраз жол. Үшінші рет сүрініп еді, атына секіріп түсіп, етігіндегі қанжарын суырып алып, тамақтан үш деді да осып жіберді дейді. Сосын ат өліп қалды жағы жерде. Ай, отағасы-ау, бұның үсіне. Мұның үсіне. Дей бергенім сол еді, бетіме қаратта, әй бәйбіше, бір деп айтты дейді. Құдайға мың тәуба, содан бері мен мынау үйдегі атаңа екі дегізіп көрген жоқпын деп айтады.